Ұлттық мереке Абай облысында да кең көлемде аталып өтті. Өңірдегі барлық қала мен аудандарда Республика күніне орай 200-ден астам мерекелік іс-шара ұйымдастырылды. Семейде атаулы дата құрметіне ауқымды автошеру болып, шаһар жұртшылығы эстрада жұлдыздарының концерт бағдарламасын тамашалады. Семейдегі мерекелік шаралардағы мемлекеттік туды көтеру рәсімінен басталып, орталық алаңда Қыран елім Қазақстан концерттік бағдарламасымен жалғасты. Бұл күні таңның атысынан күннің батысына дейін шаһардың барлық аумағында республика күнін орай мәдени бұқаралық шаралар, жәрмеңкелер мен көрмелер ұйымдастырылды. Ұлттық мерекені Семей халқы таңертеңгілік сағат 10-нан бастап Арбат алаңқайында міне кең көлемде мерекелеп жатыр. Халықтың көңіл күйі өте керемет, себебі расымен де дәл бүгінгі күн ұлттық өнерімізді, мәдениетімізді, тілімізді жарқырата көрсететін мереке, ұлттық айбынымызды көрсететін мереке. Осы жерге жас жеткіншектерге тәрбие болсын деп осы мерекенің мән мағынасын кеңінен насихаттаудамыз. Алаңға жиналған халық қайта оралған республика күнін ерекше мерекелік көңіл күймен қарсы алды. Барлық қала тұрғындарын, республика тұрғындарын бүгінгі республика күнімен құттықтаймыз. Бүгін Семей қаласындағы өтіп жатқан шара өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Әрлық топты қамтыған, ересек адамдарымызға, зейнеткер адамдарымызға, балаларға арналған алаңда көптеп ұйымдастырылған. Мереке құтты болсын, аманшылық болсын, жақсы болсын бәрі. Абай облысында республика күнін орай 200-ден астам іс-шара ұйымдастырылды. Ал Семейдегі мерекелік бағдарлама орталық алаңда эстрада жұлдыздарының гала-концертімен түйінделді. Азамат Қасым, Медет Өмірханов, Хабар 24, Семей.